Бірінші жұпта шығатын жауынгерлерді ортаға шақырамыз. Приглашаем бойцов из первой пары. В синий угол октагона боец из Узбекистана Сирожидин Бекмуродов. Және де октагонның қызыл бұрышына ерден жатын Қазақстанның Барыса Жанарыс Салыхан. Бұл 61 келі салмақ дәрежесі. Алдарыңызда Азиан Вольфстың өкілі Сирожидин Бекмуродов, және де Шымкент қаласындағы Биба 17 клубының өкілі Жанарыс Салыхан, Қазақстан. Face to face. Енді сахнаға ертеңгі турнирдің екінші жұпта шығатын жауынгерлер шақырамыз. Приглашаем бойцов из второй пары. В синий угол октагона завтра выйдет боец из Кыргызстана Алымбек Исаков. Енді оның қарсыласын шақырамыз ертең октагонның қызыл бұрышына шығатын қазақ елінің жонгері Абылайхан Ибраев. Бұл 84 келі салмақ дәрежесі. Это весовая категория до 84 килограммов. Дамы и господа, перед вами Алымбек Исаков, Кыргызстан, и Абылайхан Ибраев, Казахстан. Сәттілік тілейміз, көп рахмет. Ал енді ертең үшінші жұптағы жауынгерлер шақырамыз. Көк бұрышқа Өзбекстаннан келген Умар Олимжанов. И завтра в красный угол октагона выйдет боец, представляющий клуб Абадан из Караганды. Фархат Жолдасов. Это супер тяжеловесы. Свыше 110 килограммов. Синий угол Умар Олимжанов, Узбекистан. Красный угол Фархат Жолдасов, Казахстан. Ал енді төртінші жұптағы жауынгерлер шақырамыз. Приглашаем бойцов из четвертой пары. Октагонның көк бұрышына Өзбекстаннан келген жауынгер Ислом Собиркулов. Ал қызыл бұрышқа оның қарсыласын шақырамыз. Шымкенттің палуаны, Қазақстанның жауынгері Рустем Лапаев. Это весовая категория до 93 килограммов. Дамы и господа, перед вами Ислам Собиркулов, Узбекистан, и Рустем Лапаев, Казахстан. Бойцы, завтра, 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 СОБР, энергосбережение, завтра. Завтра, ертең, братья. Энергосбережение, братья, завтра. Ертең октагонда. Рахмет.
Ал енді Алаш Прайд 87 турнирі ұсынады. 5-ші жұптағы жауынгерлер көкбұрышқа Қырғызстанның жауынгері Рамазан Амуевті шақырамыз. Және де қызыл бұрышқа оның қарсыласа Қазақстанның жауынгері Берік Иманбаев. Бұл 61 келі салмақ дәрежесі. Это весовая категория до 61 килограмма. Напомню, синий угол, Рамазан Амуев, Кыргызстан. Кызыл бұрыш, Берік Иманбаев, Казахстан. Рахмет. Ал енді ертең 6-шы жұптан шығатын жауынгерлер шақырамыз. Көк бұрышқа Өзбекстаннан келген, Навай қаласынан келген жауынгер Хусан Ураков. Ал енді оны қошеметпен қарсы алыңыз, оның қарсыласы Қарағандыдан келген Вайнах клубының өкілі Нуржан Имендинов, Қазақстан. Это весовая категория до 84 килограммов. 84 келіге дейін салмақ дәрежесі. Синий угол, Хусан Ураков, Өзбекстан. Қызыл бұрыш, Нуржан Имендинов, Қазақстан. Рахмет. Жетінші жіп, седьмая пара. В синий угол приглашаем бойца из Кыргызстана. Достонбек Махамаджанов. Және де қызыл бұрышқа оның қарсыласы Қазақстанның жауынгері Өскеменнен келген Ерзат Хамза Сақыбанов. Это весовая категория до 57 килограммов. 7 угол Достонбек Махамаджанов, Кыргызстан. Красный угол Ерзат Сахабанов, Казахстан, Өскемен. Рахмет. Восьмая пара, 8-ші жұп. Көк бұрыш. Өзбекстаннан келген жонгер Жасур Махмудов. Және де оның қарсыласын шақырамыз. Ертең октагонның қызыл бұрышқа шығатын Қазақстанның жауынгері Досбол Ережеп. Бұл 66 келі салмақ дәрежесі. Это весовая категория до 66 килограммов. Көк бұрышта Жасур Махмудов, Өзбекстан. Қызыл бұрышта Досбол Ережеп, Қазақстан. Девятая пара. В синий угол октагона приглашаем бойца из Азербайджана. Эмин Хусейнов. Енді қошеметпен қарсы алыңыздар қасиетті Түркістанның жауынгері Медет Нұртұлла. Бұл 61 келіге дейін салмақ дәрежесі.
Это весовая категория до 61 килограмма. Синим углом Эмин Хусейнов, Азербайджан. Красный угол Медет Нуртулла, Казахстан. Оныншы жупта, 10-я пара. В синий угол октагона завтра выйдет боец из Узбекистана Авазбек Колмирзаев. Ал енді қошаметпен қарсы алыңыздар, ертең октагонның қызыл бұрышына шығатын Қазақстанның жауынгері бейбіт алшын Махмудхан. Бұл 57 келі салмақ дәрежесі. Это весовая категория до 57 килограммов. Дамы и господа, перед вами два бойца. Авазбек Колмирзаев, Узбекистан, и бейбіт Махмудхан, Казахстан. Рахмет. И мы приглашаем бойцов, которые завтра выйдут в 11-й баре. Он бірінші жұпта жығатын жонгерлерді ортаға шығырамыз. Көк бұрыш, Қырғызстаннан келген жонгер Сымко Сануев. Және де қошеметтен қарсы алыңыздар, оның қарсыласа Петропавлдан келген Қазақстанның жонгері Ибрагим Беков. Это весовая категория до 70 килограммов. Напоминаю, перед вами бойцы. Синий угол Сымко Сануев, Кыргызстан. Красный угол Ибрагим Беков, Казахстан. Рахмет, желаем удачи. Ал енді 12-ші жұптағы жауынгерлерді ортаға шақырамыз. Dear ladies and gentlemen, we present the 12th pair. We invite to the blue corner the fighter from Brasilia, Eduardo Castro. And we invite to the red corner the fighter from Kazakhstan, representative Shymkent, Nurhan Jumagaza. Dear ladies and gentlemen, this is a 70 weight, kilogram weight category. Blue corner, Eduardo Castro from Brazil. And red corner, Nurhan Jumagazi from Kazakhstan. Tomorrow. Ertең. Tomorrow. Tomorrow. Obrigado. Thank you very much. Дамы и господа, мы наконец подошли к одному из главных боев. В 13-й паре завтра в октагоне сойдутся два непримиримых соперника, отважных воинов. Синий угол. Приглашаем бойца из Узбекистана. Бобур Абдулазизов. Және де ертең октагонға қызыл бұрышқа шығатын оның қарсыласын шақырамыз. Қошеметпен қарсы алыңыздар, Ансар Қасымжанов, Қазақстан, Қарағанды.
бұл 77 келі салмақ дәрежесі. Это весовая категория до 77 килограммов. Дамы и господа, напоминаю, это один из соглавных боев. Легенда узбекского ММА Бобур Абдул-Азизов и подающий надежды непобедимый Ансар Касымжанов, Казахстан. Завтра, братья, завтра. Энергосбережение. Эртега, завтра. Братья, завтра. Ертен. Бабур Абдул-Азизов и Ансар Касымжанов. Кошем и Теренгес. Енді құрметті ханымдар мен мырзалар, Раса қадырменді спорт серғауым Алаш Прайд 87 ұсынады. Ертеңгі турнирдің басты жекпе-жегі. Итак, дамы и господа, Алаш Прайд 87 представляет главный бой вечера, который пройдет завтра в Шымкенте. И мы приглашаем на церемонию Стердаун бойца, который завтра выйдет в синий угол октагона. Непобедимый и непримиримый Ильмиямин Джаватов, Каспийск, Дагестан. Алленда Кошеметтен Гарсалин Зарованын Харсласа в красный угол октагона. Завтра выйдет боец, также знающий отвагу и непобедимость, Руслан Сариев, Казахстан. Кошеметтен Гарин. Это весовая категория до 61 килограмма. Напомню, это главный бой вечера. В синем углу Ильмиямин Джаватов, Каспийск. Красный угол Руслан Сариев, Казахстан, Бейнеу. Руслан Сариев, Казахстан. Ильмиямин Джаватов, Каспийск, Дагестан.